18 деп теңіз шешіңіз дейді. Берілген жазайық. Синус x бізде минус 2-ден 1-ден үлкен дейді. Онда бірінші бірлік шеңберсіз болайық. Бірлік шеңберден белгілейтін боламыз. Көрдің ба? Енді бірлік шеңберден белгілейтін болсақ, минус 2-ден 1 дегеніміз бізде минус пи бөлінген 6 екен. Мына жерден белгілесек бізде минус пи бөлінген 6. Параллель сызады екеміз. Енді қарайық. Бізге үлкен деп тұр. Үлкен десе үстіңгі жаққа кетеді деп айтқанбыз. Көрдіңіздер ме? Міне. Әрқашан 0-ден бастап есептейміз. 0-ден мына жерге дейін пи, оған пи бөлінген 6-ны қоссақ 7 пи бөлінген 6 болады екен. Онда жауабын жазатын болсақ, минус пи бөлінген 6-тан бастайды екен, қосылған 2 пи ен бізде 7 пи бөлінген 6 қосылған 2 пи енге дейін екен. Түсінді ғой балалар? 22-ші деп теңсіздікті шешіңіз дейді берілген жазайық. 2 синус x алынған пи бөлінген 3 түбір арасында 3 екен. Сонда синус x алынған пи бөлінген 3 бізде түбір арасында 3 бөлінген 2 екен. Сонда x алынған пи бөлінген 3-ті шығару керек екенбіз. Енді бірінші бірлік шеңберсіз бар, содан қалғанын жалғастыратын боламыз. Бірінші бірлік шеңберсіз айық. Ал бізде 2 түбір арасында 3 дейді. Синуста 2 түбір арасында 3 дегеніміз бізде пи бөлінген 3 деген градус. Мына жерден белгілейміз. Пи бөлінген 3 деген градус екен. Параллель сызамыз. Көрдіңіздер ме? Параллель сызығының кіші деп тұр бізге. Астыңғы жақ болады екен. Көрдіңіздер ме? 0-ден бастап есептейміз. Теңдік бар екеуінде де. 0-ден мына жерге дейін бізде пи, оған пи бөлінген 3-ті қоссақ 4 пи бөлінген 3, бірақ алдына минус қояды екеміз. Көрдіңіздер ме? 2 түбір арасында 3 дегеніміз бізде пи бөлінген 3 деген градус. Енді біз минус 4 пи бөлінген 3-тен бастап жазатын боламыз. Минус 4 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи ен. Ортада бізде 2 салынған пи бөлінген 3. Пи бөлінген 3 қосылған 2 пи ен екен. Бәріне пи бөлінген 3-ті қосамыз. Минус 4 пи бөлінген 3 қосылған пи бөлінген 3. Қосылған 2 пи ен, ортада 2 салынған пи бөлінген 3, қосылған пи бөлінген 3 екен. Пи бөлінген 3-ке қосамыз, пи бөлінген 3, қосылған 2 пи ен екен. Сонда бұл жерден шығады екен, минус пи қосылған 2 пи ен, x. Бұл жақта 2 пи бөлінген 3, қосылған 2 пи ен екен. Сонда біздің ізденімді жауабымыз шығады екен. Көрдіңіздер ме? Ол жерде біздердің жерде не бар? Теңдік бар. Тең қояды екеміз. Сонда біздің ізделген жауапты былай жазуға болады. Минус пи қосылған 2 пи ен 2 пи бөлінген 3 қосылған 2 пи ен деп жазуға да болады. Балалар түсінді ғой, иә?